Сәлеметсіңдер ме, балалар? Көңіл күйлерің қалай? Әдебиетті оқу сабағын бастаймыз. 3-ші сынып, бөлімі сәулет өнері, 44-ші сабақ. Бүгін біздің өтетін тақырыбымыз жер астында қала бар, алтын мүйізді күй ертегісінің жалғасымен танысамыз. Сабақтың мақсаты – кейіпкердің портретін сипаттау, көркем шығармадағы оқиғаның басталуын, дамуын және аяқталуын анықтау. Бағалау критерийі – кейіпкердің портретін сөзбен жасай аласың, шығармадағы оқиғаның басталуын, жалғасын, аяқталуын анықтайсың. Балалар, мына сөз жұмбақты тапсақ, бүгінгі өтетін сабағымызға қатысты сөз шығады. Қанеке, қандай сөз шықты? Дұрыс айтасыңдар, кейіп деген сөз шықты. Бұл сөз сендерге таныс па? Кейіп туралы не білесіңдер? Алдыңғы сабақта оқыған ертегі қалай аталады? Ендеше балалар, алтын мүйізді киік атты ертегінің жалғасын оқимыз. Балалар, осы ертегідегі алтын мүйізді ақсақал бұлдырмергенді не үшін іздеп келіпті? Қанеке, болжап көрейікші. Сендер ертегіні болжап болсаңдар, ертегіні сендердің болжамдарымен салыстырып көрейік. Алтын мүйізді киік жалғасы. Ертегі. Қаламызға жақын жерде терең сай бар. 20 жыл болды сонда бір айдаһар мекендейді. Бүкіл ел жұртымды қаламмен жұтамын дейді. Және сол сайды маңына барған адам болсын, мал болсын, әйтеуір жандыны құтқармайды. Соған ешкімнің де күші жетпейді. Мен тек бұлдырмерген ғана жеңер деген соң, халқымызға бір жақсылық бола ма деп, сені деп шығып едім, дейді ақсақал шалжылы. Жарайды деп бұлдырмерген, сауыт сайманын сайлап, алтын мүйізді шалға кеседі. Олар жер үсті мен жер астын жалғастыратын үңгірден өтіп, қарттың қаласына барады. Бұлдырмерген бойына бар күшін жинап, қолына 100 құлаш алмас семсер алып, айдаһар жатқан сайға келеді. Жотаға шықса, боран соғып тұр екен. Жердің қаттылығы соншалық таудың екі бетіндегі тасты ұшырып кетіп жатыр. Бұлдырмерген қаһарланып, семсерді беліне көлденең ұстап, күшті леппен тартып жатқан айдаһарға қарай жүреді. Сұрапыл боран оны ұшырып отырып, айдаһардың алдынан бір-ақ апарады. Өткір семсерден айдаһар қимылдауға шамасы келмей қалады. Алай түлей соққан боранды тоқтатты. Боран айдаһардың лебі екен. Айдаһардан жапа шеккен жұрт шат-шадыма қуанышқа бөленеді. Бұлдырмергенді қоршап алып, қошеметтеп қалаларына әкеледі. Ұлан асыр той жасайды. Алтын мүйізді шал, балам, сен өзің шаруа адам екенсің. Аң аулап қана тіршілік ететін көрінесің. Бізде мал да, дүние байлық та жетеді. Сен енді осында қалып үйлен, дейді бұлдырмергенге. Бұлдырмерген бұған көнбейді. Менің ауылым, туысқандарым бар артымда. Оларды тастап, мен мұнда өз басымның жақсылығын күйттеп қала алмаймын, дейді. Бұлдырмергеннің мұнда қалмасын көрген алтын мүйізді шал, оған ханның қазынасынан көп алтын, асыл дүниені сыйға тартып, аттандырады. Сөйтіп, осыдан соң бұлдырмергеннің ауылы дәлденіп, күн көрісін жөндеген екен, дейді. Балалар, сендердің болжамдарымен сәйкес келді ме екен? Тамаша, енді балалар тапсырмалар орындауға көшейік. Бірінші тапсырмаға назар аударайық. Ертегідегі негізгі кейіпкер кім? Бұлдырмергеннің сыртқы бейнесін сипаттап көрейікші. Жақсы балалар, жақсы мінездеме бердіңдер деп ойлаймын. Балалар, шығармадағы кейіпкердің сыртқы түрін, кескін келбетінің суреттелуін портрет деп атайды. Ал кейіпкердің наным сенімі, дүниеге көзқарасы қоса суреттелсе, оны мінездеу дейді. Енді келесі тапсырмаға назар аударайық. Бұлдырмергенге мінездеме берейік. Киімі, аңшылығы, батырлығы, халқына құрметі. Жарайсыңдар балалар, мінездемені өте жақсы беріңдер деп ойлаймын. 3-ші тапсырмаға назар аударамыз. Айдаһардың күштілігін сипаттап айт. Халық қалай қуанды? Мерген не үшін ақсақалдың сөзіне көнбеді? Осыған жауап іздеп көрейік. Енді балалар, 4-ші тапсырманы орындайық. Сурет арқылы ертегінің басын, ортасын, аяқталуын анықтайық. Мм,
Енді балалар, тапсырмамыз тексерейік. Ертегінің басы. На суретке назар аударайықшы. Бұнда қандай кейіпкерлер көріп тұрмыз? Бұлдыр мерген мен, ақсақ мүйізді шал, ортасы. Айдахар мен бұлдыр мергеннің шайқасы, аяқталуы, бұлдыр мергеннің жеңіске жетіп, той жасалуы. Тамаша. Балалар, енді сабағымызды қорытындылайтын уақытта келді. Өзіндік жұмыс. Бұлдыр мергеннің жер асты халқына пайдасы дейді. Ал сенің қаланды көркейтуге қандай үлес қосар едің? Өз ойыңды дәптерге түсір. Екі тапсырма. Ертегіні оқу, мазмұндау. Енді балалар, сабағымызға кері байланыс жасайық. Балалар, егер сабақта қиындықтар болса, қызыл түсті смайликті. Әлі де түсінгім келеді, болса сары түсті смайликті. Ал сабақты жақсы түсінсеңдер, жасыл түсті смайликтерді дәптерімізге саламыз. Осымен балалар, әдебиетті оқу сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.